Еліміздің ең осық және ең тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студиядан Рауман Мыңбаев. Бүгін жанармайсыз көлік құрастырып, кино көреміз. Үш экранды кинозал. Кинотеатрға жаңа технология енгізіліп жатыр. Жанармайсыз жүретін көлік. Мысырда экологиялық таза көліктің жаңа түрі жасалды. Screen X экрандар санын арттырмақша. Көрерменін жоғалтып алмаудың амалын іздеген кинотеатрлар желісі жаңа технологияны көптеп енгізіп жатыр. Білетініміз, қазірдің өзінде үшті фильмдері жасалуда. Орынды қимылдап адамға жел үрлейді. Енді болашақта экрандар саны еселінеді. Британиядағы Cine World Group бұл әлемдік рейтингте екінші орындағы алып кинотеатрлар желісі. Бірер күн бұрын компания өкілдері жоспарға шолу жасап, Ұлыбритания, АҚШ пен өзге де елдердегі 100 кинотеатрда жаңа технология бойынша кино көрсетіледі деді. Screen X-ті басқаша әлемдегі алғашқы шағын прожекторлы технология деп атайды. Фильмдер бұрынғыдай бір емес, үш экранға беріледі. Екі шетте тұрған екі экран көрерменді қорша бұған оқиға орнында отырғандай әсер сыйлайды. Атап өту керек, қосымша экрандағы сапа да, жарық та негізгі экрандағыдай. Көру бұрышы 270 градус. Кадрде көлік өтті делік, ол барлық экраннан көрінеді. Ал көрермен киноның ішінде жүргенде әсерде болады. Технология барлық жанрдағы киноларға бірде келе бермейді. Соның бірі романтикалық комедия. Ал экшн жанрындағы фильмді Screen X экран арқылы көру ләзат сыйлайды. Және атап өту керек, осы технологияға бейімделген киноленталар саны да шектеулі. Өйткені түсірілім топ ол үшін белгілі объективтерді қолдану керек. Дәл қазір Screen X кинозалдарында «Құмырсқа адам мен ара» деген Marvel киностудиясының фильмі жүріп жатыр. «Мэг» деген «Құбыжықтар» фильмі көрсетіле бастайды. Және тағы бір кинотуынды жақында көрерменге жол тартады. Осындай технология енгізілген залдар санын арттырып отырамыз. Ендеше кино өндірушілер де Screen X экрандарына арналған фильмдер түсіре бастайды. Жаңа форматтың енгізілуінің де өзіндік сыры бар. Кинотеатр иелері тұтынушыларға медиа өнімді әсерлетіп жеткізбекші. Мысалы, Netflix-ке жазылғандар саны 150 миллион. Енді бір ірі ойыншы Amazon Prime. Олардың бейнеге тапсырыс сервисі үйде отырып фильм тамашалауға мүмкіндік береді. Тіпті попкорн әзірлеп салқын газдалған сусында ішіп отырасыз. Бірақ кинотеатрдағыдай әсерден қағыласыз. Кинотеатрдағыдай алып экранды үйге келіп орнатудың қажеті жоқ. Ол мүмкін емес. Қимылдайтын орындықтарда болмайды. Мүмкін кейбір технологияны енгізуге болар. Бірақ блокбастер сияқты белгілі жанрдағы фильмдерді іздеген көрермен қайткенде де кинотеатрға баруға тырысады. Cine World өкілдерінің мәліметі бойынша Screen X технологиясы 150 кинотеатрға енгізілген. Оның 84-ті оңтүстік Кореяда, 4-і АҚШ-та, 2-і Ұлыбританияда. Болашақта панорамалық киноэкрандар әлем бойынша 200-ден аса кинозалға орнатылады. Жанармайсыз көлік. Бұл идеяға қалай қарайсыз? Ал Мысыр студенттері толығымен қолдайды. Өйткені жоба авторлары өздері. Олар ауамен жүретін көлік жасапты. Бұл көлік не Tesla-ға, не Google мобильге ұқсамаған. Соған қарамастан инновациялық деген аты бар. Әзірге бір орындық үлгісі жасалды. Кузовы металл профилінен тұрады. Келван университетінің студенттері қолда бар қаржыны жаратып осындай дүниеге қол жеткізді. Бұны ерекше атап өту керек. Жастар тығыздалған ауамен жүретін автокөлік жасай алды. Балондағы сығылған газ көлікті қозғалысқа келтіреді. Студенттер бір жыл бойы тынбай еңбектеніпті. Олардың өнертабысы 30 шақырым қашықтықты сағатына 40 шақырым жылдамдықпен жүріп өтеді. Жастардың айтуынша аталған технология 100 шақырым сағат жылдамдықпен жүретін көлік жинауға мүмкіндік береді. Оның орташа бағасы 100 000 ақш доллары шамасында. Газға толы екі баллон кузовтың екі бетіне орналастырылған. Көліктің бағасынан кейінгі шығыны маңыздырақ. Енді жанармай емес, ауа қажет болады. Және салқын оттегі беріліп тұратынын айтқым келеді. Оны суытудың қажеті жоқ.